Қайырлы күн, құрметті достар! Сіздермен бүгін 4-ші сыныптың 19-ші сабағын бастаймыз. Сабақтың тақырыбы – көп таңбалы санды бір таңбалы санға көбейту және бөлу. Бірінші есеп – шарлардағы сандардың ішінен қима қағаздарда жазылған сандардың барлығын бөлуге болатын санды тап, сәйкес теңдіктерді жаз. Қима қағаздағы сандар 420, 360, 120 және 240. Осы 4 санның 4-теуін де бөлетін санды анықтайық. Ол 60 деген сан, яғни шарда тұрған сан. Олай болса, 420-ны 60-қа бөлсек, 7 болады. 360-ты 60-қа бөлсек, 6 болады. 120-ны 60-қа бөлсек, 2 болады. 240-ты 60-қа бөлсек, 4 болады. Және 60-тан бөлек 30 деген сан да осы 4-теуін бөле алады екен. Олай болса, 420-ны 30-ға бөлсек 14 болады. 360-ты 30-ға бөлсек 12 болады. 120-ны 30-ға бөлсек 4 болады. 240-ты 30-ға бөлсек 6 болады. Келесі екінші ай есебі, сен жазбаша көбейту және бөлу алгоритмін білесің. Көп таңбалы санды бір таңбалы санға көбейту амалы қалай орындалғанына қара. Есептеу алгоритмін түсіндір. Алдымен бірінші санның бірлігін 2-ге көбейтеміз. Сонда 4-ті 2-ге көбейтеміз, 8 болады. Одан кейін, бірінші санның 10-дығын 2-ге көбейтеміз. Сонда 2-ге 2-ні көбейтсек, 4 болады. Одан кейін, 100-дігін 2-ге көбейтеміз. Сонда 2 болады. Бірлік 1000-дігін 2-ге көбейтеміз. Сонда 3-ті 2-ге көбейтсек, 6 болады. Және 10-дық 1000-дігін 2-ге көбейтеміз. Сонда 2-ні 2-ге көбейтеміз, 4 болады. Олай болса, 46248 шығады. Келесі екінші есеп, көп таңбалы санды бір таңбалы санға бөлудің қалай орындалғанына қара, есептеу алгоритмін түсіндір. 46248-ді 2-ге бөлейік. Бірінші, 4-тен қайырамыз. Неге 4-тен қайырдық? Себебі, 4 2-ге бөлу үшін жетеді. Егер бұл жетпей қалған жағдайда біз 46-дан қайыратын едік. Бірақ 4 2-ге жетеді, сол себепті 4-тен қайырамыз. Енді осы 4-ті толықтыру үшін 2-ге 2-ден береміз. Сонда 2-ні 2-ге көбейтсек, 4 болады. 4-тен 4-ті азайтсақ, 0 болады. Сонда 4-тен құтылдық, енді оның жанындағы 6 деген цифрді түсіреміз. 6-ны толықтыру үшін 2-ге 3-тен береміз. 2-ні 3-ге көбейтсек, 6 болады. 6-дан 6-ны азайтсақ, 0 болады. Олай болса, 6-дан да құтылдық. Енді оның жанындағы 2-ні түсіреміз. 2-ні толықтыру үшін 2-ге 1-ден береміз. 2-ні 1-ге көбейтсек, 2 болады. 2-ден 2-ні азайтсақ, 0 болады. Енді оның жанындағы 4-ті түсіреміз. 4-ті толықтыру үшін 2-ге 2-ден береміз. 2-ні 2-ге көбейтсек, 4 болады. 4-тен 4-ті азайтсақ, 0 болады. Енді 8-ді түсіреміз. 8-ді толықтыру үшін 2-ге 4-тен береміз. 2-ні 4-ке көбейтсек, 8 болады. 8-ден 8-ді азайтсақ, 0 болады. Сонда 46248-ді 2-ге бөлсек, 23124 болады. Келесі үшінші есеп, жазбаша түрде түсіндіре отырып есепте тексер, 112342-ні 2-ге көбейтейік. Сонда 224684 болады. Енді оны тексеру үшін қайтадан 2-ге бөлу керек. Сонда бастапқы 112342 деген жауап шығады. Келесі 233231-ді 3-ке көбейтсек 699693 болады. Оны тексеру үшін қайтадан 3-ке бөлеміз. Олай болса, бастапқы 233231 шығады. Келесі 444103-ті 2-ге көбейтсек 888206 болады. Оны тексеру үшін қайтадан 2-ге бөлу керекпіз. Олай болса, бастапқы 444103 шығады. Келесі 313021-ді 3-ке көбейтсек 939063 болады.
Оны тексеру үшін қайтадан 3-ке бөлеміз. Сонда 313.021 шығады. Келесі есепте бірінші бөлу беріліп тұр. Олай болса, 84.264-ті 2-ге бөлеміз. Сонда 42.132 болады. Оны тексеру үшін көбейту арқылы тексереміз. 42.132-ні 2-ге көбейтсек, 84.264 шығады. Келесі 69.369-ді 3-ке бөлсек, 23.123 болады. Оны тексеру үшін қайтадан 3-ке көбейту керекпіз, сонда бастапқы 69.369 шығады. 846.822-ні 2-ге бөлсек, 423.411 болады. Енді оны тексеру керек. Онда қайтадан 2-ге көбейтеміз, сонда бастапқы 846.822 шығады. 848.444-ті 4-ке бөлсек, 212.111 болады. Енді оны тексеру үшін қайтадан 4-ке көбейтеміз. Сонда бастапқы 848.444 шығады. Келесі 4-ші есеп қалдықпен бөлудің қалай орындалатынын есіңе түсір, алгоритмді түсіндір. Мысалы, 5908-ді 5-ке бөлейік. Сонда 5-ден қайырамыз, 5-ті толықтыру үшін 5-ке 1-ден береміз. 5-ті 1-ке көбейтсек, 5 болады, 5-ден 5-ті азайтсақ, 0 болады. Енді оның жанындағы 9-ды түсіреміз. 9 болу үшін 5-ке, яғни 9-ды толықтыру үшін 1-ден береміз. 5-ті 1-ге көбейтсек, 5 болады. 9-дан 5-ті азайтамыз. Сонда 4 қалады. Және соңындағы 0-ді түсіреміз. Сонда 40. 40-қа толықтыру үшін 5-ге 8-ден береміз. 5-ті 8-ге көбейтсек, 40 болады. 40-тан 40-ты азайтсақ, 0 болады. Енді соңында қалған 8-ді түсіреміз. 8-ге толықтыру үшін 5-ке 1-ден беремін. 5-ті 1-ге көбейтсем, 5 болады. 5-тен 5-ті азайтсам, 3 қалады. Бұл 3 5-ке жетпейді, сол себепті қалдық болады. Сонда 5908-ді 5-ке бөлсек, 1181 бүтін және 3 қалдық қалады екен. Келесі 5-ші есеп қалдықпен бөлуді орында. Бірінші 129336-ны 5-ке бөлейік. Бұл жерде 1 5-ке жетпейді. Сол себепті 1-ден қайыра алмаймыз, 1-ден 12-ден қайырамыз. Енді 12 5-ке жетеді е, олай болса 12-ні толықтыру үшін 5-ке 2-ден беремін. 5-ті 2-ге көбейтсек 10 болады. Сонда 12-ден 10-ды азайтсам 2 қалады. Енді бұл 2-нің жанына жоғарыдағы 9-ды түсіру керекпіз. Сонда 29 болады. 29-ды толықтыру үшін 5-ке 5-ден беремін. 5-ті 5-ке көбейтсем 25 болады. 29-дан 25-ті азайтсам 4 қалады. Енді 4-тің жанына жоғарыдағы 3-ті түсіремін. Сонда 43 болады. 43-ке толықтыру үшін 5-ке 8-ден беру керекпіз. Сонда 5-ті 8-ге көбейтсек 40 болады. 43-тен 40-ты азайтамыз. Сонда 3 қалады. Жоғарыдағы 3-ті түсіремін. Сонда 33 болды. 33-ке жақындау үшін 6-дан беремін. 5-ті 6-ға көбейтсем 30 болады. Сонда 33-тен 30-ды азайтсақ 3 қалады. Жоғарыдағы 6-ны түсірсек 36 болады. Енді 36-ны толықтыру үшін 5-ке 7-ден беремін. Бірақ толықпайды е, 35 болып қалады. 5-ті 7-ге көбейтсек 35, 36-дан 35-ті азайтсам 1 қалды қалады. Сонда 97.833-ті 2-ге бөлсек 48.916 бүтін 1 қалдық болады. 252.665-ті 2-ге бөлсек 126.332 бүтін 1 қалдық болады. 998.734-ті 5-ке бөлсек 129.746 бүтін 4 қалдық болады. 428.644-ті 5-ке бөлсек 85.728 бүтін 4 қалдық болады.
4 қалдық болады. Келесі 444848-ді 5-ге бөлсек, 88969.3 қалдық болады. Келесі 6-шы есеп есепке сызба сызып оны шығар. N және M қалаларының арақашықтығы 309 километр. Осы қалалардан бір-біріне қарай екі автокөлік шықты. Біріншісі 108 километр, ал екіншісі 47 километр жүрді. Автокөліктердің бір-бірінен арақашықтығы қандай? Бірінші сызбасын сызып алайық. Бір басы N қаласы. Бір басы М қаласы. Және осы екі қаланың арақашықтығы 309 километр. Олар бір-біріне қарай осылай жүріп шығады. Біріншісінің жүрген жолы 108 километр. Ал екіншісінің жүрген жолы 47 километр. Енді автокөліктердің бір-бірінен арақашықтығы қандай? Алдымен екі көліктің жүрген жолын қосып алайық. Сонда 108-ге 47-ні қосамыз. Сонда 155 километр болады. Енді қалғанын анықтау керек, олай болса барлығы 309 километр, одан 155 километрді азайтып тастаймыз. 154 километр болады екен. Сонда есептің жауабы бір-бірінен арақашықтығы 154 километр. Келесі 7-ші есеп теңдеулерді шеш. Бірінші теңдеуде 24121-ді 3-ке көбейтейік. Сонда 72363 болады. Енді Y-ді анықтау үшін 601000-нан 72363-ті азайтамыз. Сонда бірінші теңдеудің жауабы 528637 болады. Екінші теңдеудің жауабы 30072 болады. Үшінші теңдеудің жауабы 50 болады. Төртінші теңдеудің жауабы 642 болады. Келесі 8-ші есеп есепте өз мысалдарыңды құрастыр А нұсқасы. Тәулік басталған кезден бастап, сонда тәулік 12 сағатта басталады, иә? 12 сағатта басталады, жазып қояйық. Түнгі 11 сағат 15 минутқа дейін. Олай болса, қосамыз 11 сағат 15 минутты. Және екінші, кешкі 6 сағат 45 минутқа дейін. Сонда 12 сағаттан кешкі сағат 6 сағат 45 минутқа дейін уақыт қалай өзгереді? Яғни қанша уақыт өтті? Олай болса, 12 сағатты 11 сағатқа қоссақ 23 сағат. Сонда 23 сағат 15 минут өткен екен. Және кешкі 6 сағат 45 минутқа дейін. Олай болса, 12 сағатқа 6 сағат 45 минутты қосамыз. Сонда 12 сағатқа 6 сағатты қоссам 18 сағат болады, және 45 минут. Енді ай есебі жыл басталғаннан бері 4 ай өткен болса, онда қай ай және қай күн болатынын күнтізбеден анықта. Бірінші, қаңтар, одан кейін ақпан, одан кейін наурыз, одан кейін сәуір. Сонда 4 айдан кейін 1-ші мамыр деген күн екен. Келесі, 6 ай 10 күнде ше. Қаңтар, ақпан, наурыз, сәуір, мамыр және маусымның 10-ы. Сонда бұл 11-ші шілдеге тура келеді екен.
Келесі 9-ші есеп тапсырманы орында. Қабырғалары 3 см және 6 см болатын тік төрт бұрышсыз. Тік төрт бұрышты 2-3 бұрышқа және 2-4 бұрышқа бөлетіндей етіп, екі түзу сызық жүргіз. Қиылысу нүктелерін әріптермен белгілеп, фигуралардың атауын жаз. Алдымен тік төрт бұрышты салайық, оның бір қабырғасы 3 см. Ал тағы бір қабырғасы 6 сантиметр. Сонда міне осындай тік төрт бұрыш пайда болады. Енді бұл тік төрт бұрышқа атау берейік. АВСД тік төрт бұрышы. Енді бір сызық арқылы 2-3 бұрышты шығару керек. Олай болса, АС екеуін қоссақ, міне, 2-3 бұрыш пайда болды. Сонда АВС және АСД деген 3 бұрыштар пайда болды. Және осы тік төрт бұрышты тағы да бір сызықпен бөлемін. Сонда міне, осындай қиылысу нүктелері пайда болады. Олай болса, әр бір нүктеге атау берейік. Мысалы, мынау К нүктесі болсын, мынау О нүктесі болсын, мынау Н нүктесі болсын. Сонда бізде К, А, О деген, немесе О, А, К деген үш бұрыш пайда болды. Және О, Н, С деген үш бұрыш пайда болды. Және тік төрт бұрыштар пайда болды. К, А, Н, Д деген. Және В, С, Н, К деген тік төрт бұрыштар пайда болды. Келесі 10-ші есеп тапсырманы орында. А нұсқасы есепте. Бірінші өрнекте ең алдымен көбейтуді орындау керек. Сонда 26484 болады. Одан кейін қосуды орындау керек. Сонда есептің жауабы 89781 болады. Келесі өрнектің жауабы 13516 болады. Келесі есептің жауабы 116287 және 4-ші есептің жауабы 486679. Енді ән нұсқасы қалдықпен бөлуді орында. 84845-ті 2-ге бөлсек, 42422.1 қалдық болады. 45869-ті 4-ке бөлсек, 11467.1 қалдық болады. 93368-ті 3-ке бөлсек, 31122.2 қалдық болады. Және 65587-ні 5-ке бөлсек, 13117.2 қалдық болады. Міне, құрметті достар, біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақтарды көру үшін каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау саламатта болыңыздар.